Бразилияда күшті дауылдан кейін алапат су тасқыны жүрген өзендер арнасынан шықты. Табиғи апаттан 4 адам қаза тапқан. Су тасқыны жүрген аймақта 31 мыңдай адам тұрады. 1600-ден астам тұрғын қауіпсіз жерге көшірілген. Олар саябақтар мен спорт кешендерін паналауға мәжбір. Дүние мүлкінен айрылған тұрғындар тұрмысты қайта түзеу қиынға соғатын болды деп қынжылып отыр.